Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, тікелей эфирде кешкі қорытынды жаңалықтар студияда Абылай Мақсұтбек. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қаламызда 9000-нан астам адам көлік құралдары салығын төлемеген, олардың жалпы берешегі 200 миллион теңгені құрайды. Қалалық әкімдікте діни бірлестіктермен байланыс жөніндегі кеңестің отырысы өтті. Онда діни экстремизм мен терроризмнің алдын алу жұмыстары талқыланды. Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университеті облыстық полиция департаментімен ынтымақтастық меморандумына қол қойды. Оқу орны енді ішкі істер министрлігі саласына мамандар даярламақ. Шығыс Қазақстан облысында жаңа жылда 5 жатақхана құрылысы басталады. Бұл туралы кеңейтілген аппарат кеңесінде облыс әкімі Даниал Ахметов айтты деп хабарлайды Алтай Ньюс. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасы бойынша оқу орындарына әсіресе бірінші кезекте колледждерге мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында немесе мемлекеттік бюджетмен жатақхана салуды бастауымыз керек. Білім мен құрылыс басқармаларында тез арада Өскемен мен Семей қаласы бойынша 5 жатақхананың жобалық сметалық құжатын дайындауды, жер мәселесін шешуді тапсырамын. Біз елбасының тапсырмасын орындауға міндеттіміз, деді Даниал Ахметов. Бүгінде қаламызда 9000-нан астам адам көлік құралдарының салығын төлемеген, олардың жалпы берешегі 200 миллион теңгені құрайды. Бекітілген іс-шаралар жоспары негізінде Семей қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасы, жеке сот орындаушылар мен жол патрульдік полиция қызметкерлерімен бірлесіп, қарыздарды өндіріп алу бойынша рейд өткізуде. Мемлекеттік кірістер басқармасы мамандарының айтуынша, Семейде жыл санап жекеменшік автокөлік саны артып келеді. Салықтық түсімдерге оң әсер ететіндіктен бұл жақсы үрдіс. Дегенмен, автокөлікпен өзге де көлік құралдарын иеленген кейбір азаматтар заңмен белгіленген салықтарды төлеуді ұмытып жатады. Ағымдағы жылдың басында 28559 семейліктің көлік салығы бойынша жалпы мөлшері 410 миллион 700 мың теңге қарызы болған. Қазіргі таңда 19000-нан астам адам 200 миллионнан асатын берешектерін өтіп, мемлекет қазынасын толықтырды. На сегодняшний день взыскано 209 миллион. Бүгінде 209 миллион 19085 төлеушіден өндіріліп алынды. Оның ішінде сот орындаушылармен бірге 1820 төлеуші бойынша 40 миллион өндірілді. Көлік салығы бойынша қарызы бар адамдардың оны тездетіп төлеулері керек. Олай болмаған жағдайда әкімшілік ықпал ету шаралары қолданылады. Көлік салығын төлемеген борышкерлерге частный сот орындаушылар, жеке сот орындаушылардың тарапынан жылжымалы көлігін айыппұл тұрағына қоюға, жылжымайтын мүлікін тәркілеуге дейін іс-шаралар қолданылады. Және де банк шоттарын бұғаттауға, Қазақстан Республикасынан шығуға бұғаттау уақытша шектеу қойылады. Естеріңізге сала кетейік, салықтың бұл түрі жергілікті бюджетке түсетін түсімдердің маңызды көздерінің бірі болып саналады. 2014 жылы Семейде 59649 көлік салығын төлеуші болса, 2015 жылы олардың саны 62515-ке жетті. 2016 жылы бұл үрдіс сақталып, 2017 жылғы 1 қаңтардағы жағдай бойынша қалада 67112 көлік иесі болды. Бүгінгі күні мемлекеттік кірістер басқармасында 71769 көлік салығын төлеуші тіркелген. Мемлекеттік кірістер басқармасы мамандарының айтуынша, бүгінде көлік құралдарын меңгерген семейліктердің басым көпшілігі салық төлеуге жауапсыз қарайды. Өткен жыл бойынша қарыз бар барлық салық төлеушілердің мемлекеттік кірістер басқармасына келулерін сұраймыз. Барлық сұрақтар бойынша кеңес алу үшін 52-33-95, 52-48-52 телефондарына хабарласуға болады. Көлік салығын өндіріп алу бойынша іс-шаралар тұрақты түрде жүргізіледі. Бұл ретте тек Семей қаласы ғана қамтылмайды. Рейттік іс-шаралар қала маңындағы ауылдық округтерде де өткізілетін болады. Эльмира Жүсінбек қызы, Самат Секенов, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.
Аудан орталықтарына көп қабатты үйлер салына бастайды. Яғни Шығыс Қазақстан облысында жыл аяғына дейін тағы да 8 көп қабатты тұрғын үй құрылысы басталады. Бұл туралы кеңейтілген аппарат кеңесінде облыс әкімінің орынбасары Бақытжан Баяхметов баяндады деп хабарлайды Алтай Ньюс. Биыл облыста 2665 адам тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы пәтер алады. Оның 923-і несие, 1393-і арендалық төлем, 349-ы өз қаржысымен алған. Жиында Даниал Ахметов аудан орталықтарына да үйлерді салуды бастау керектігіне тоқталды. Үйлердің 2, әргетсе 3 қабатты болған жөн. Аудан орталықтарына 5-9 қабатты биік үйлер салудың қажеті жоқ, деді ол сөзінде. Сыбайлас жемқорлықпен жан жақты күресу мәселесі күн тәртібінен түскен жоқ. Бұл туралы президент жолдауында да бас айтты. Семей өңірі бойынша жемқорлыққа қарсы басқарма басшысы оқу орнын ұжымдарымен адал ортаны қалыптастыру бағытында кездесулер өткізуде. Бұл жолы қоғамдық сыбайлас жемқорлыққа қарсы санасын жаңғырту тақырыбында дөңгелек үстел өтті. Басқосуға Семей өңірі бойынша жемқорлыққа қарсы аудан аралық басқарма басшысы Қуаныш Қасымбекұлы, университет ұжымы студенттері қатысты. Басты мәселе жемқорлықпен күрес, сыбайластықтың алдын алу болды. Сондай-ақ Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаевтың парасаттылық қоғамдық мүдделердің басымдығына бағытталған мемлекеттік басқарудың барлық қазіргі заманғы жүйесінің іргетасы атты мақаласы талқыланды. Жиынға қатысушылар ой пікірлерін жеткізіп, ашық диалог алаңында сауалдарын қоюға мүмкіндік алды. Кез келген құқық бұзушылыққа, кез келген заң саласынан асып кеткен әрекеттерге жол бермеушілік бұл адамның өзінің санасында деп ойлаймыз. Сондықтан сананың ашықтығы керек. Яғни бұл жерде әрбір адам өзіне өзі жауапты болуға тиісті. Ал енді оған әсер ететін мына бала бақшадан бастап орта, яғни бала бақшадан оның алдында отбасы, одан кейін бала бақша, одан кейін жаңағы қоғамдық орындарда, басқа да білім мекемелерінде тіпті қоғамда құйылу керек деп ойлаймын. Біз еліміздің болашағымыз, сондықтан жастардың атқаратын рөлі зор. Елімізде жемқорлыққа қарсы республикалық қозғалыс бар, онда осы ерсі әдеттің қалай алдын алу керектігі түсіндіріледі. Біздің оқу орнымызда таза сессия атты іс-шаралар өтіп тұрады. Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университеті Шығыс Қазақстан облыстық полиция департаментімен ынтымақтастық меморандумына қол қойды. Оқу орны облыстық департаментпен бірлесе Ішкі істер министрлігі саласында мамандар даярлауға келісті. Шығыс Қазақстан облыстық полиция департаменті Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университетімен өзара тығыз қарым-қатынаста байланыс орнатуға ынталы. Білім беру саласында өзіндік орны бар оқу орны ұсынысты қабыл алып, университет ректоры Шырын Құрманбаева мен Шығыс Қазақстан облыстық полиция департаменті бастығының орынбасары Елдос Закимов ынтымақтастық меморандумына қол қойды. Облыстық полиция департаменті Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университеті студенттерінің теориялық білімдерін өндірістік тәжірибемен ұштастыруға дайын. Студенттерді қылмыстық істерді тергеу әрекеттеріне бейімдеп, болашақ мамандардың шеберлігін Өскемендегі оқу-жаттығу алаңында шыңдауға шақырды. Болашақ мамандар ішкі істер саласының өзге де құрылымдық бөлімдерінде тәжірибе шыңдайтын болады. Облыстық полиция департаменті университет түлектерін іріктеп, Ішкі істер министрлігіне қарасты білім беру ұйымдарының алғашқы кәсіби даярлық курстарына жолдайтын болады. Онда оқуға түскен студенттерге жетекшілік етіп, үздік түлектерді жұмысқа қабылдамақ. Университеттің ректоры Шырын Асылханова көп рахмет. Осында меморандумға қол қойылып, соған жағдай жасағанына. Бүгінгі таңда енді болашақта бұл екі жаққа да бір тиімді іс-шара болады деп ойлаймыз. Біз кәсіби мамандарға бұл кісілер өз түлектерінің жұмыспен қамтылуына қол жеткізеді деп ойлаймыз. Теорияны тәжірибе арқылы бекіту нәтижелі, сондықтан тараптар екі жақтап кәсіби білікті маман даярлаудың нәтижесі жоғары боларына сенімді. Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университетінің құқық қорғау саласына маман даярлауда өзіндік орны бар. 20 жылдың ішінде қаншама студент шығарды, 40 мыңнан астам студент, соның көбі осы құқық қорғау органдарында жұмыс істейді. Ол сонымен қатар біздің студенттердің даярлығының мықтылығы әскери кафедраны бітіреді. Ол кісілер полиция қызметкерлігіне қай саласына болмасын, заңгер саласына, егер де
әскери кафедраны бітірмесе, оқыстер бірден жұмысқа ала алмайды. Сондықтан мен ойлайым, біздің университет үшінде, бізде теориялықта, материалдықта бәр жағдай жасалған. Әскери кафедрасы бар Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университеті заман талабына сай үнемі даму үстінде. Жоғары білімнің барлық сатысын қамтып отыр. Бакалавриат, магистратура мен бірге докторантура да бар. Биылғы жаңалық университетте диссертациялық кеңес ашылды. Өзге оқу орында докторлық білім алып жүрген студенттер диссертацияларын енді Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университетінің кеңесінде қорғай алады. Нұргүл Садықова, Қайрат Қожахметов, Семей телеарнасы. Қалалық әкімдікте қала әкімінің орынбасары Айдар Садырбаевтың жетекшілігімен діни бірлестіктермен байланыс жөніндегі кеңестің жұмысы қорытындыланды. Онда қаладағы мәдени мекемелердің жастарды рухани адамгершілік бағытта тәрбиелеудегі жұмысы туралы және орта арнаулы білім беру мекемелерінің арасында діни экстремизм мен терроризмнің алдын алу бойынша жүргізілген жұмыстар мен 2019 жылдағы кеңес қызметі қорытындыланып, алдағы жылға арналған жоспарлар талқыланды. Отырыс қаладағы мәдени мекемелердің жастарға рухани адамгершілік тәрбие берудегі жұмысы туралы баяндамамен басталды. Мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің жетекшісінің айтуынша, қалалық достық үйінде 278 үйірме жұмыс істейді. Жыл бойы олардың қатысуымен 4500-нан астам мәдени іс-шаралар өткізілген. Бұған қоса қалада өскелең ұрпақты шығармашылық дамуына байланысты клубтар жұмыс жасайды. Қызығушылықтар мен мүдделері бір арнада тоғысқан әр жастардың басын қосатын 8 клуб мен 11 үйірме белсенді түрде жұмыс атқарады. Алдағы уақытта да жастарды рухани адамгершілікке тәрбиелеуде және оларға қолдау көрсетін мақсатында жұмыстар жалғасын табады. Сондай-ақ арнайы орта оқу орындарының оқушылары арасында алдын алу жұмыстары туралы мәселе көтерілді. Жиынға қатысушылардың айтуынша, шаралардың оқу орындарында өткізілетіндігіне қарамастан, ата-аналар жауапкершіліктің маңыздылығын түсініп, балалардың рухани адамгершілік тәрбиесіне қатысуы тиіс. Небәрі жастары 15-16 жас шағында албырттық кезеңде және психологиялық жағынан толық қалыптаспаған жас жеткіншектерге дін тәрбиесі, діни экстремизм, терроризм деген ұғымдарды оғу өте қиынға соғатында анық. Бұл жерде ең алдымен отбасылық тәрбиенің мәні зор, ата-ана мен тығыз байланыстағы жұмыстардың нәтижелі болары сөзсіз. Сондай-ақ кездесу барысында ішкі саясат бөлімінің жетекшісі 2019 жылғы кеңес қызметінің нәтижелері туралы айтты. Бүгінгі күнде кеңесте бірнеше рет көтерілген Алматы тасжолы бойындағы зиратты қоршау мәселесі ашық күйінде қалып отыр. Оны алдағы 2020 жылға арналған жұмыс жоспарына енгізді. Сонымен қатар Семей өңірі бойынша дін мәселелерін зерттеу орталығының жұмысы атап өтілді. Жалпы орталық барлық мүдделі органдармен, ішкі саясат бөлімімен, білім беру және тағы да басқаларымен бірлесіп жоспарлы түрде жұмыс істейді деп айтқым келеді. Олар 18 мың адамды қамтыған 275 іс-шара өткізді. Бұл орталық жүргізген үлкен жұмыс. Кездесу соңында рухани адамгершілік тәрбиені дамытуға және конфессия аралық толеранттылықты насихаттауға белсенді қатысқан кеңес мүшелері мен азаматтар марапатталды. Бақытгүл Қазес, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Шығыс Қазақстанда 38 миллион теңгені жымқырып қашып кеткен есепші әйел ұсталды деп хабарлайды Қазақпарат. Шығыс Қазақстан облысында сотқа дейінгі тергеу бойынша аса ірі мөлшерде ақша жымқырды деген күдікпен халықаралық іздеуде жүрген Миновное ауылы дәрігерлік амбулаториясының бас есепшісі ұсталып, Өскемен қаласы полиция басқармасының уақытша ұстау изоляторына қамалды. Ол 38 миллион теңге мөлшеріндегі бюджет қаражатын өзінің карточкалық шотына заңсыз аудару арқылы ақша ұрлады деген күдік көлініп отыр. Қазіргі уақытта аталған факт бойынша тергеу жүріп жатыр. Семейде жеңіл автокөлік жүргізушісі электр тарату желілерінің бағанасын құлатты. Оқиға 9-шы желтоқсанда шамамен түнгі сағат 23:45-те орын алған. Полиция басқармасының хабарлауынша 1993 жылы туған жүргізуші BMW маркалы автокөлігімен Сәтбаев көшесі бойында жүрген. Көлікті басқара алмай Садовая көшесіндегі электр желілерін тарату бағанасына соғылған. Соққының қатты болғандығы соншалықты, бағана жақын тұрған жер үйге құлаған. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Материалдық залал келтірілген. Бүгін таңертең бұл жерге электр тарату желілерінің жаңа тректері орнатылды. Жол көлік оқиғасы әкімшілік бұзушылықтар туралы кодекстің 610 бабы бойынша тіркелді. Элемент Семей командасы Жайдарман республикалық жоғары лига ойындарының чемпионы атанды.
финалда ойындар бейбетшілік және келісім сарайында өтті. Бастапқыда жоғарғы лигаға қатысуға 260 команда ниет білдірген. Олардың 24-ті іріктеуден өтсе, ақтық ойындарға 5 команда ғана өткен. Жеңіске жету үшін көңілді әрі тапқырларға 3 кезеңді де қарсыластарынан басым түсу керек болды. Барлық ойындарда Семей командасы көштің алдын бермеді. Естеріңізге сала кетейік, Жайдарман мемлекеттік тілде өтеді. 2019 жыл жастар жылы болғандықтан ойынға қатысушылардың әзілдері негізінен жастар тақырыбында арналды. Әлеуметтік желілердегі парақшасы арқылы жеңімпаздарды қала әкімі Ермак Сәлімов құттықтады. Семейліктерге қолдау көрсетуге қаламыздан жанкүйерлер тобы барды. Өткен демалыс күндері қалада 5 өрт болған. Түктібаев көшесіндегі 4 пәтерлі тұрғын үйдегі пәтерлердің бірінің кіреберісі жанып, қызыл жалын 40 шаршы метр жерді қамтыған. Құтқарушылар 27 литрлік 2 газ балонын шығарған. Өртті сөндіруге 3 техника мен жеке құрамнан 9 адам жұмылдырылған. Сондай-ақ Водный саяжайы мен Карьерная көшесінде тұрғын емес жеке үйлер өртенген, қызыл жалын төбе жабынның ағаш құрылымдары мен қабырғаларды қамтыған. Сонымен қатар демалыс күні 2 автокөлік өртенген, оның бірінде Бородулиха ауданы Пролетарка ауылының маңындағы Ертіс өзенінің жағасында Мазда көлігінің қозғалтқыш бөлігінің жанатын бөлшектері салон қаптамасы жанған. Сол күні кешкісін Шәкәрім мен Дулатов көшелерінің қиылысында ВАЗ 21099 көлігінің жүріп келе жатып, мотор бөлігінің бөлшектері аспаптар панелі отқа өртен оранған. 10-шы желтоқсан дүние жүзілік футбол күні. Осыған орай Қазақстан футболының мұражайында жаңа жәдігерлердің таныстырылым өтті. Шараға спорт ардагерлері, аяқ доп жанкүйерлері мен қоғам өкілдері қатысты. Бүгінде Қазақстан футболының мұражайына 300-ден астам жәдігер қойылған. Мұнда Астана, Восток, Елімай мен Спартак командаларына қатысты мәліметтер лайықты орын алған. Бұған қоса Қазақстан футболының дамуына айтарлықтай үлес қосқан ойыншыларға арналған бұрыш та бар. Қазақстан футболының мұражайы 2017 жылдың мамыр айында мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында ашылған. Мұның барлығы белгілі спорт журналисі футбол әуесқойы Станислав Сәрсековтің жеке жиынтығынан басталған. Көптеген спорт ардагерлер сондай-ақ әр жылдардағы командалардың ойыншылары мен жаттықтырушылар бастаманы қолдап, жиынтық жаңа экспонаттармен толықтырылды. Олардың арасында отандық футбол аңыздарының жеке құжаттары мен фотосуреттері, жейделері мен аяқ киімдері, доптар мен марапаттары бар. Вот в частности, как я говорил, мяч вот. Атап айтқанда, бұл доппен Азия чемпионатында ойнаған. Оны Семей қалалық футбол қауымдастығының атқарушы директоры Александр Борисов сыйлады. Андрей Пинчуковтың аяқ киімін футбол белсенділерінің бірі Фархат Бекметов тарту етті. Павел Пурушкиннің жейдесін Саясат Сәрсенбинов сыйға тартты. Сондай-ақ Сегізбаевтар, Рымбаевтар отбасыларынан тарту етілген сыйлықтар бар. Мұражайда Нұрсұлтан қаласынан арнайы келінген жәдігерлер де бар. Мысалы, бұл кеңес футболы дәуіріндегі Целинник командасы ойыншыларының добы. Әрине, Астана мен Манчестер Юнайтед командалары арасында ойында назардан тыс қалған жоқ. Қазақстандық футболшылардың жеңісі туралы естелік ретінде Еуропа лигасының ойын добы музейге сыйға тартылды. Мұражайдың негізін қалаушылардың пікірінше, мұндай экспозицияны құрудың басты мақсаты Қазақстан футболының жетістіктерін насихаттау. У нас много проводится соревнований. Бізде республикалық деңгейдегі жарыстар көп өткізілетіндіктен оған Қазақстанның түпкір-түпкірінен балалар келеді. Олардың Қазақстан футболы мұражайын, сондай-ақ футболдың пайда болуына байланысты жерлерді аралауы бағдарламаға міндетті түрде енгізілген. Экспозиция үнемі жаңа жәдігерлермен толықтырылады. Бұл жолы татар этномәдени орталығы мұражайының жетекшісі Шаукат Файзулин семейлік Спартак командасының 50-ші жылдардың ортасындағы бірегей фотосуретін сыйға тартты. Спорт қауымдастығы өкілдерінің пікірінше, бүгінде Қазақстан футболы жаңа деңгейге көтерілуде. Болашақта барлық футбол ойындары жанкүйерге толы стадиондарда өтуі мүмкін. Бұл үшін күш біріктіру қажет. А раньше билетов не было, вот то болельщики со стажем. 80-ші жылдардың жанкүйерлерінің есінде шығар. Бұрын билет болмайтын, адамдар ойынды тамашалауға кіре алмайтын. 90-ші жылдары Елімайдың кезінде де билеттер сатылып кететін. Мен мұны қайта жандандыруға болады деп ойлаймын. Бұл жерде клуб басшылары, ойыншылар мен аймақ басшылығының ықыласы да қажет.
Биыл Казахстан құрамасының дәргері Сергей Елисеев мұражайға 2002 жылғы Елемай ойыншыларының қолтаңбалары бар доп сыйлады. Айта кетерлігі музейге жәдігерлер еліміздің түрлі қалаларынан келеді. Алматылық Балясовтар отбасы экспозицияға бірегей жүлді 1948 жылғы кубокты тапсырды. Онымен Алматы қаласының еңбегі резервтері командасы ел біріншілігіндегі жеңіс үшін марапатталған. Рыскүл Мадвасова, Самат Секенов, Ернур Халелов, Семей телеарнасы. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын semitv.kz сайтынан көре аласыздар. Бүгінгі келіп түскен ақпараттар легі осы. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.